Баршаңызға сәлем, қажет арнасына қош келдіңіз. Каналға тіркеліп, қолдау білдіріп отыруыңызды сұраймын. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалям денсаулыққа қатысты сүннеттері мен кеңестері қазіргі таңда ғылыммен дәлелденіп, медицинада кеңінен қолданылуда. Солардың бірі пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалям өзі күн сайын ашқарынға ішкен бал қосылған су. Оны барлық дертке дауа дәрі десек те қателеспейміз. Себебі оның денсаулығымызға тигізер пайдасы жетіп жығылады. Ас қорыту жүйесін жақсартады. Иммунитетті жақсартады, тұмау, бронхит, тыныс алу жолдары ауруларын жояды. Ағзадағы зиянды бактериялар мен паразиттерді жояды. Артық салмақты арылтады. Жүрек ауруларының алдын алады. Әлсіздікті жояды. Қандағы холестерин мөлшерін реттейді. Сондықтан қан қысымы да қалыпқа келеді. Шаш түсуін тоқтатады. Тіс ауруын болдырмайды. Обырдың алдын алады. Жастықты сақтайтын және де тағы басқа ауруларға ем екен. Ақпарат ұнаса, жүрекшені басып, пікір жазып кетуіңізді сұраймын. Қазақ тілді контентті қолдап кетейік ағайын.